Мына кадрларда арам ойын жүзеге асырмақшы болған ер азамат шылымын қайта-қайта тартып қобалжулы отырған секілді. Кейін үйінің кіреберісіне тұрған 70 жастағы әйелді қылқындырып құлатып зейнеткерді зорламақшы болады. Сол кезде орнынан тұруға талпынған зейнеткерді бірнеше рет ұрып, естен тандырып тастайды. Осы сәтте ер кісі орнынан атып тұрып қашып кетеді. Бұған дейін де бірнеше рет сотты болған күдіктінің азғындық әрекеті сол жерде орнатылған бейнебақылау камерасына түсіп қалып, әлеуметтік желіде желдей есті. Оқиға орнына жеткен погондылар 1950 жылы туған зейнеткерді зорламақ болған ер кісінің жеке басын анықтаған. Ол Шымкент қаласының тұрғыны, бұған дейін бірнеше рет сотталған екен. Қазір арам пиғылды арамзаға іздеу жарияланды. Оқиғаның орын алғанына 3 күн өтсе де күдікті әлі қолға түспепті. Аталған жағдай бойынша қылмыстық кодекстің зорлау әрекеті бабы бойынша іс қозғалды. Қазір уақытта ұстау шаралары жүргізіледі. Ол азамат бірнеше рет сотты болған. Одан кейін сол азамат басқа да қылмыстарға қатысы бары қазір дәлелденіп отыр. Қазір іздеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Көбінесе жаңағы ұрлық тонаулар болған. Одан кейін зорлау да бар. Ал зардап шеккен зейнеткердің көршілері ешқандай айқай шуды естімедік деп отыр. Айтуларынша 2 жастағы әйел көрші қолаңдармен араласпайтын жалғыз басты екен. Ал аулаларында бұндай жағдайдың орын алғанына сол маңдағы тұрғындардың зәре құтын қашырыпты. Бұған дейін дәл үйімізге жапсарлас тұрған саунаны жаптырғанымыз, енді міне үйіміздің айналасы толған маскүнемдер, дейді жәбірленушінің көршілері. Ешқандай дауыс не естіген жоқ, бірақ милиция келіп кетіп жатқан. Былай тыныш па негізі райондарыңыз? Білмеймін ғой, енді осы жерде болған. Біз үйде жоқ еді, көрдік, болды солақ. Через интернет арқылы көріп кетті ғой масқара. Көбісі жатады домалап. Енді білмеймін, енді ана жерде көп жатады, ішінде жатады, біреулер жатады. Ол жерде не бар? Білмеймін, мына бір әйтеуір сауна еді, құрттық қой, бәріміз жалап жүр. А сауна ма? Жаман, жаман сауна еді. Бұл қазір шүкір, бұл тазарды. Офис болып кетті, офис болып кетті, әдемі. Жақсы. Абылай төбелес. Төбелес болмайды, тыныш. Бірақ жаңағыдай ішкен, ол әйелді біз танымаймыз да. Танымайсыз ба? Ұлтының кім екенін де білмейміз. Зорлауға әрекет ету бабының құрбаны болған 70 жастағы зейнеткер дәрігерлер көмегіне оқиға болған күннің тек ертеңіне жүгініпті. Қалалық денсаулық сақтау басқармасының мәліметінше ауруханаға жеткізілген науқасқа алғашқы ем-дом шаралары көрсетілгеннен кейін ол ауруханада жатуға өз еркімен бас тартыпты. Қазіргі таңда жағдайы қанағаттанарлық және дәрігерлер бақылауында екен. Ғалымжан Кенжебек, Ерлан Бексайдов, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.